Ақжол таяқ бар 2023 жыл Түркі әлемі елдерінде темірбек жүргені жылы деп жарияланды. Бұл туралы Түркия мемлекетінің Бурса қаласында өткен Түрксой ұйымына мүше мемлекеттердің 39-шы отырысында айтылды. Жиында мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев 2023 жылды Түркі әлемі елдерінде темірбек жүргені жылы деп жариялауды ұсынған болатын. Бұл ұсынысты Түрксой ұйымына мүше Түркия, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан және Түркіменстан мемлекеттерінің мәдениет министрлері мақұлдады. Бұл тұтас түркі жұртына ортақ тұлғаның танытуға жол ашпақ. Сондай-ақ жақында Темірбек Жүргенов атындағы қоғамдық қордың тапсырысымен Алаш ардақтысы жайында жаңа роман жарық көреді. Жүргенов мұраларын танытуда қоғам қайраткері Сәпен Аңсаттың еңбегі ерекше. Қор төрағасы таяу күндері Түркияның Анкара қаласында Темірбек Жүргенов атты кітапты таныстырмақ. Жаңа еңбек түрік тіліне де аударылған. Мен Жүргенов орта азияға ортақ тұлға, Тәжікстанда қаржы комиссары болып, Өзбекстанда халық ағарту комиссары болып, Қазақстанда халық ағарту комиссары болып, және Түркістан деген мемлекет республикадағы Қазақстан тұрақты және өкілетті өкілі болған Ташкенттегі 1926-шы алғаш ашылған Қазақ педагогикалық институтының ректоры болған сондай осы Орта Азияға ортақ тұлға. Соның 125 жылдығы Түрксой аясында тойлануы, 2023 жылдың Жүргенов жылы деп жариялануы бұл қазақ елі үшін үлкен мақтаныш, қуаныш. Бұл осы шешімнің астарында түркі елдерінің бірлігі жатыр. Яғни Жүргеновті Қазақстан өзі ғана Түрксой шеңберін тойлап қана қоймайды. Әзербайжан да, Түркменстан да, Түркия да, Қырғызстан да, Өзбекстан да осыны тойлайды деген сөз. Бұл осында Жүргенов сияқты ірі алаштың ардақты ұлын бүкіл түркі әлеміндегі елдер білсе, насихатталса, бұл ұрпақ тәрбиесінде біздің мәдени руханымыздың биік болуына, жаңа Қазақстанның әділет Қазақстан құрылуында әдемі бір тәрбиелік мәні бар рухани шара болайын деп тұр.